Комментарийді оқыдым. Жомарт. Бүгінде болмайды. Кул деп, қонақта 140 балл, 1-5-1 бастаймыз. Сәлем достар, сіздермен бірге Кул деп кезекті шығарылым. Жомарт жоқ әлі, өзім әлі осында. Бүгін бізде қонақта 140 балл сериалының командасы, Ален айтпақшы 140 балл. Таныстырып кетейік, қойшы режиссер Ален Ниязбеков, актриса Адема Едилова, дұрыс қой. Одан кейін әрі қарай отырған жігіт Әділ Ибраев, Алихан Нұржауов, бәрін жаттап алдым. Дилназ Қуанышева және Эмма Стоунның сүйікті журналисті деп айтайық. Олжас Керейбаев, креативті продюсер осы проекттің. Ойбай, не дедім мен? Орас, сіз Олжас айтты. Орас Керейбаев. Қош келдіңдер. Құтты болсын. Қалай болды өздеріңе? Күшті? Күшті болды ма? Кім айтып береді сериал туралы жалпылама? Не туралы? Мен мысалға 2-ақ сериясын көрдім. Мен түсінуімше ол жақта оқушылар осы ұбт-ның жүйесін бұзып 140 балл жинайды. Бүкіл класс. Солай ғой, Содан кейін бір инспектор келеді, зерттей бастайды. Мен 2 серия ғана көрдім, әрі қарай не болғанын білмеймін. Сериал туралы бірінші режиссер ретінде өзің бастап бересің ғой деймін. Расскажи про сериал. Так, 140 баллов это история про 11 Б. Как все знают, у нас 11 А это отличники всегда. Все такие правильные, все такие идеальные. А Б обычно это все хулиганы, кто отстает по школе, по оценкам и тому подобное. И вот в средней школе такой класс хулиганов и двоечников внезапно на ЕНТ набирают по 140 баллов. Все. До единого. Что за нонсенс вообще? Что за такой кейс, вообще, что происходит? И Министерство образования посылает инспектора для расследования, потому что первичная проверка не выявила никаких ошибок. Следователи там в милиции ничего не доказали, и инспектора отправляют, чтобы он раскопал и понял вообще, как они это сделали. Ну и, в общем, грубо говоря, с этого и начинается весь сериал. И показывается, как идет расследование, и как все-таки нашему 11 Б, главным героям, удалось провернуть такой непростой план и реализовать его. Түріне қарасаң 140 балл алатын оқушы ұқсамайды ғой, олар еще, да? Сомнительно, да? Сомнительно, но окей. Классно. Сериал айта кетейік, Freedom платформасында шығады. Бізде... Креативный продюсер от Freedom Media. Да, с 14 мая уже доступны первые серии на Ютубе, также на нашей платформе. Отличный сериал про школьников. Как по мне, вот сразу хотелось бы сказать, здесь, к сожалению, нету сценаристов. Это автор идеи Нурали Султанов, кто вообще придумал весь этот концепт и его до конца развил, был на площадке все время, болел этим процессом. И Мират Миятов, также со-сценарист. Они оба изначально работали на Бертохсан и Тага Бертохсан, то есть другой культовый сериал про школьников. Поэтому в этом плане верим, что это будет еще один такой же культовый сериал, но уже про школьников середины 20-х годов. Бертохсанға вайбын ұқсаттым мен. Мен көргенде опа дедім, сосын анда қысқа юбкалар көргенде кішкене Бертохсанға ұқсайды екен деп. Біз сол Мираттармен Бертохсанды бірінші маусымын жаздық. Семен Махов болды, Дамир Тастенбеков болды режиссер. Көрімді опа ұқсайды екен деп. Сосын қағаз кеме, бізде сондай жасөспірімдерге арналған сериалдардың бір несі, бір образы пайда болған сияқты да бізде күшті көргенде. Сосын костюмдерде ұнады маған, қарап тұрсаң енді мектеп қой, оқушылар там сильно не разгонишься, да? Но соның өзінде бәрі әдемі, стильный көрінеді. Молодцы, құтты болсын. 2 серия ұнады, бұйыртса шыққаннан кейін қалған серияларын да көреміз. Енді біз жаңағы енді жасөспірімдерге жасап жатырық қой. Осыған дейін, съемкаға дейін мен Аленнен сұраймын да, Ален деймін да, вот жасап жатсыңдар, допустим, жасөспірімдерге, оларға вообще қызық па ондай тема, біз зумерлерге қызық нәрсе жасай аламыз ба деген сияқты ше, өйткені сенің өзің мектеп бітіргенге қанша жыл болды?
мысалға да. Да. Сценарист Ниятовтың Давно өзі, неправда. сценарист Мират Ниятовтың өзі, егер қателеспесем 88 жылы ғой деймін. Знают ли они проблемы, да, вот эти? Попадание бар ма, жоқ па деген сол сценарийді алғаннан кейін қалай жұмыс істедің материалмен, сөйлестің ба, қандай ресерчтар болды, сол жайлы кішкене айтып берсең. Ну, на самом деле, когда только-только вот мы начали эту тему крутить, мне, во-первых, понравилось то, что там очень много поведенческих паттернов, и вот то, что сейчас очень большое идет требование от родителей к детям. Ну и вечная проблема отцов и детей, вот родителей и поколения, что они из лучших побуждений начинают пытаться сделать то, что из них не получилось, вот из детей это реализовать. И вот это вот сценарий очень сильно открыто поднято. Здесь мы больше их пытались сделать не то, что развлекательный сериал, который там вот будет интересен зумера, там очень динамичный со всеми там трендами и тому подобное, а больше показать то, что сейчас в целом происходит. А происходит что? То, что, ну, опять же, с каждым поколением сменяется модель воспитания. Но в любом случае кто-то поддерживает, кто-то, например, вот как мы, да, сейчас вот видим дети свободные, очень свободные, очень яркие, раскрепощенные. Почему они такие? Потому что нас растили в совсем других рамках, и мы не хотим повторения. Но кто-то, это как говорят, знаете, антагонист и протагонист. Протагонист говорит, я испытал боль, и я не сделаю все, чтобы никто эту боль не испытал больше. И он, наоборот, в обратную идет сторону. А антагонист, он всегда... Я испытал боль, я сделал все, чтобы люди тоже почувствовали, что и я почувствовал. И много кто копирует это поведение и начинает вот давить. И мы вот очень такой основной линией вели главный вот конфликт, который вообще сподвигает наших главных героев на такой вообще, ну типа, как вот в голову придет пойти против системы. Особенно, ну, главный государственный экзамен, который вообще в целом влияет на все будущее. И вот это как раз и как основной триггер, который через давление вот очень сильно давит на психику ребенка, и потом он это все через всю свою жизнь несет. И если человека так срослось по событиям, что он потом может как-то это все увидеть, эту боль, он может изменить, и больше, как это фильм был, тоже называется, «Все закончится на нас». Даже не то, что о чем этот фильм, а сама фраза, что мы можем вот не дать дальше эту боль. И вот мы больше вот через этот сериал, опять же, в упаковке очень интересного, опять же, молодежного сериала, через их там увлечения, опять же, мы вот как-то вот этой линии дали вот эту историю. И как бы небольшую дилемму, семя посеять вот молодежи, чтобы они тоже об этом задумались, и родители тоже, чтобы увидели на примере этого, и тоже сделали какие-то выводы для себя. Хотел бы добавить то, что я сам вот в школе преподаю, и у нас творческие дети. Во время разных этапов написания сценария, вплоть до чуть ли не мы в съемки выходили, мы консультировались с детьми, которые вот нынешние подростки. То есть они получали там поэпизодники, диалоговые варианты, именно с логики, насколько это похоже на них. И именно, ну, от их фидбэка тоже у нас так или иначе что-то менялось, добавлялось, кто-то усилился. Ну и плюс... Это алматинские дети были, да? Они сейчас учатся все вот, да, в школе в Алматы, но вообще это из разных городов так или иначе школьники приехали в нашу такой творческой школе. Ну и плюс актеры сами молодые, они все добавляли очень много каких-то своих моментов, которые... Ну, они ближе. Зумер ғой, да? Да. Да. Актерский каст, ансамбль мощный. Не сериал шықпай тұрып, сендер уже тиктокта, неде, инстаграмда уже роликтерін көп қаралым жинап жатыр да. Сондықтан күтіп жатқандар көп сияқты. Жақынырақ танысайық, иә? Каспен в целом. Неге күліп отырсың сен? Мен сен туралы көп нәрсе білемін ғой. Адил Ибраев ММА боец болғысы келген, иә? Сондай арманың бар, иә? Иә, болған кезінде бала кезде. Қазір ше? Кетті ме? Жоқ, уже актер боец бар ғой, Еркебұлан Тоқтар, сондықтан артынан қуалағым келмейді. Бірақ мен оның бір арманын білем. Қандай? Ол негізі өзі Майқұдықтан ғой. Иә. Ол Геннадий Головкинді рөлін сомдағысы келіп жүрген. Иә, берсін. Бір қарағанда ұқсайсың, бірақ тек бір-ақ қарау керек та. Дұрыс. Сосын Әділ енді айта береміз ғой, иә? Иә, айта береге. Әділ енді кез келген өнер адамы ретінде қуған енді, иә, кезінде, иә? Рэп оқыдың. Дұрыс қой? Айта береміз ғой. Иә? Айта береге. Егер ана Даркнетке Dirty Әділ деп жазсаң, өлеңдері шығады. Тете Адик.
Адик. Өте Адик. Сенің достарың айтып қойды. Жалпы барлығы осы актерлардың кадрдан бөлек жақсы дос болып кеткен. Сендер былтыр түсірдіңдер, сериалды. Бір жыл өтіп кетті, әлі де араласасыңдар. Чаттарың бар айтпақ, сен жоқсың. Ну, это специально мы создали, знаешь, чтобы, опять же, вот 11 класс, им надо играть. Вот представляешь, 11 лет вместе. Это же химия. Они друг друга чувствуют, понимают, друг друга договаривают, эти вот фразы, подколы. И это вот, ну, не сыграть. И мы вот им задание ребятам дали. Давайте, ребят, ничего не знаем. Активности, давайте вместе, дружите, общайтесь, группу создайте друг с другом. Біз күнде съемкадан кейін қаңғыратынбыз ғой, көшеге барып ше. Қыдырып, иә. Түнге дейін. Таңға Квестқа барып. Иә, кейін съемкаға келесің ғой, тура школьниктер ұқсап, ана ұйықтап отырсың. Да. Что? Аренаға тұрсаңдаршы, деп көріп жүрсіп. Сол вайпқа кіріп кеттіңдер, сендер, Да, все дружили. Сразу ребят, прям. молодцы. Первый день после читки что пошли делать? Мы с Адилем после читки пошли на Казахстан Fashion Week. Вообще можно рассказать? И вот так сидели, да. Или ходили. Историю поподробнее. Давай. Короче, меня одним из последних утверждали на этот проект, вот, на роль Асана. И потом я прошел на читку, и мы, разговаривали с Алиханом. А до этого с Алиханом мы виделись на других пробах. Он меня не узнал, я его узнал. Потом в один момент после читки он такой: а поехали со мной. Первый день, такого какого-то, мы ближе познакомились в первый день. Вот, и потом он говорит: поехали со мной кое-куда. Или я уже знал тогда, куда мы едем. Нет, ты не знал тогда. Нет, потом мы поехали, а я одел такую обычную одежду, там, кроссовки, джинсы, все. И мы поехали на Fashion Week. А там такие все по 3 метра, все такие с такими лицами, короче, все такие красивые ходят. И мы с Алиханом что-то как-то было неловко изначально. Но потом, я помню, мы пошли кушать донер. Да, донер. И... Қазақстан Fashion Week'ке оралайықшы. Я. Донер, ладно. Нәуірсің жақта? Ол жерде жай, қызық болды, көргіміз келді. Досым болды сол жақта. Сол үшін. Досың модель ма? Иә, модель болды. Сол, мен өзім жалпы мода саласында жүрем. Өзің модельсің ғой, да? Жоқ. Модель емеспін негізі, бірақ Веселпа 2024-тің версиясы бойынша мировой модель атандым ғой мен. А так ты как бы в Америку летал, да? В Голливуде. Да. Скромный. Ресейге барып сериалға түсіп келген Саша Противта болдың, тиктокер болдың, 2 миллионға дейін подписчик жинаған тиктокта. Молодец, күшті. Теперь на Қыздарды қайда апарасың сен? Тоже Fashion Week сындайға апарасың ба свиданиеге? Мысалға өмірде? Өмірде жоқ. Или тек әділді ғана апардың ба? Fashion Week әділді ғана апардың. Қыздарды білмеймін, жай шай ішуге, шай ішуге дегенде кофейняларға, мысалы үшін парк, саябақтарға барамыз, болды. Все, хорошо түсіндім. Енді егер сен маған хабарласатын болсаң, Қазақстан Fashion Week'ке киіне береміз ғой. Болды. Күшті. Енді Адема туралы да айта кетейік. Адема сені бәрі мақтайды. Осы ұжымның жүрегі дейді, диспетчері, не дейді жаңағы, старостысы, барлығын жинап, активистка. Ол бізде әділ. Әділ айтты сен деді. Жоқ, мен Адема дейді. Әділ өтірік айтады. Круглая отличница дедім Адема. Круглая отличница. Отличница дейді. А негізі мен чатқа жазбаймын. Жауап бермейді да. Жауап берем негізі. Дилназ бен Адил бізді активист, жинап, қыдыруға. Мен Дилназ емес. Что-то наговариваю, да? Құрманғали Дилназ. Сосын, мен білуімше сенің мамандығың дәрігер, иә? Медицинада оқисың сен, иә? Биомедицинада. Биомедицинада. Бірінші курс па, екінші курс па? Бірінші курсты бітірдім. Бітірем. Актрисаның оқуын оқуға не жоқ па? Сен медицинаны да оқи бересің, тастамай? Иә. Негізі мен академияға барғым келмеді. Білмеймін не үшін. Мүмкін өзімдік бір себебім бар шығар, бірақ мен академияға барғым келмеді. Және негізі актерскийға оқығым келмеді. Сол үшін маған биология ұнайды, химия ұнайды, сол үшін биофакқа түстім. Не білмеймін, маған мне нравится наука и вот развивать в научной сфере. Говорят, знаешь, когда тебе это дано, тебе это неинтересно, потому что априори как талант. Ты же у нас с детства снимаешься. Да.
Но у меня это есть комплексы, то, что нету образования актерского. Ничего страшного. Ну, органика какая? Я тебе вообще же ни одного поправок по дублям никогда особо не делал. Только по свету. Я еще думаю, может, поэтому обиделась такой. Сейчас думаю, может, поэтому, что никогда с тобой не работал, Дев? Ну, накрутил. Кстати, вот когда вот поправок даже если не делать, это біртүрлі болады екен. Ну, лично у меня. Да, как будто нет, да, типа взаимодействие. Білмейсің да, дұрыс істеп жатсың ба, дұрыс емес істеп жатсың ба, бірдемен прям бүйтіп қаласың. Неге деп. Неғып айтпады деп. А я, Дев, да? Ну, блин, да, целый класс. Такой еще чик-чик-чик, так этому-тому. Алина ше негізі андай қатал андай режиссер емес. Бірде-бір площадкада жынданған жоқ. Жынданса да андай, знаешь, да? Енді психолог қой, психолог. Психолог. Знаешь, тут вот так вот надо сделать. Ага, деп ше. Беті қызарып тұрса да, жай томмен. Қатал емес, короче. Ұнады ма Алинмен жұмыс істеген? Иә, ұнады. Өте ашық адам. Әңгімеге ашық, актермен жұмыс істеген кезде ыңғайлы. Как мы репетировали, давай еще. Әдемі. Да, вот такой, да. Есть еще одна история, которая мне запомнилась с Аленова, то, что у нас какой-то человек, актер с массовки, он очень громко разговаривал, когда Аленова пояснял задачу, и тогда он мог испортить, да, атмосферу, начать ругаться, все такое, но он сказал: отличный оратор. Да, помню. Да, и все, и он такой: ой, хорошо. И вроде он стал тише, Да. но он не испортил атмосферу, и мы все продолжили на таком хорошем вайбе, и он дальше продолжил объяснять задачу. Прикольно. Восхищаться этим. Алин соңғы жылдары психологияға тереңнен кіріп жүрсің, иә? Да, жестко. Коуч болуға, осознанность тақырыбы бойынша қазір Қонаев көшесінің чемпионы десек болады. Сөйтіп жатыр, сондықтан да сондай моменттерді жақсы сезет. Негізі сезімтал адам, чувствительный деп жатырмын сен. Вот, да. Эмпат. Да, ну под конец чуть начал кончаться уже, когда уже недосыпы наполнилось там, да, немножечко уже включается. Ну, это все люди. Күшті. Саған Дильназдың ойыны қалай? Ой, молодец вообще. Просто глаза как играют. Ну подожди, ну да. Ну супер. Ну вот это вот есть у человека. Вот вообще, знаешь, вот каст, каждый, мне кажется, прям встал вот идеально на 140 баллов. Ты понял, да? Да. Да, игру слов. Сол айтып мен каст. Дильназбен көпмен жұмыс істедім ғой. Иә. Өте күшті партнер. Күшті. Актерский да мықты. Былай да адам ретінде де жақсы. Рахмет, көп. Дильназды бұған дейін тамаша сериалынан. Иә, мен көп жұмаларда әлі түспедім. Иә. Бірнешеу болды. Бірақ сен биыл жүргенді бітіресің. Иә. 4-ші курс. Диплом бар, актриса боласың. Бұйырса. Айта кетейік, Дильназдың ұстазы Асанәлі Әшімов болған. Марқұм жатқан жер жайлы болсын. Енді қазір кім шеберің? Қазір сол 2-ші мастеріміз қалды. Орнына Рахимов келді. Асан Мәжит есіне сабақ берді, иә? Жоқ, Асан Мәжит басқа группаға береді. Бізде 3 группа болады біздің потокта. Ол муздрама, 2 драма группасы. Біреуі Дулыға ағай біздің, екіншісі сол Асанәлі Әшімов, и үшіншісі муздрама уже Асан Мәжит мастері. Сол 3 группа. А сен продюсерге оқисың жүрген, иә? Иә, мен Елебековті бітірдім, драма актерына. Қазір Серік Әбішевте продюсерлік. Неге продюсер таңдадың? Кино түсіргім келеді өзімде. Или ұнамады ма жұмыстары десең? Хочешь показать, как надо. Правильно. Қалсын. Жоқ, надо. Әдемі. Серік Әбішев түсірді ғой, 140-ты айтпақшы. Он исполнительный продюсер. Да. Теперь вот преподает ему. Завербовал там. Сразу. Молодцы. Енді датасы белгілі ма, қашан шығатыны? Да, бұйырса. 14 мая. Первая серия вот на Ютубе, и первые 2 серии уже будут на Freedom Media, и в течение всего мая, июня будет выходить на Freedom Media 10 серий. Вот вы говорили же вначале, что да, такой детектив, типа как они это сделали и так далее. Вот это именно хук, то есть за что зацепить, что интересно. Но мне нравится, что где-то вот к середине сезона это детектив остается, но это очень сильно становится про их дружбу, про взаимоотношения, про развитие. Их вот как типа переход от этого подросткового в уже что-то более взрослое.
Вот как, типа, и, ну, напоминает и дорамы, и истории взросления, coming of age. Мне кажется, в Казахстане таких историй не хватает, при том, что у нас, ну, очень молодая нация, которая при этом постоянно вот взрослеет, постоянно должна сталкиваться с какими-то взрослыми проблемами. И вот надеюсь, что эта история, особенно вот на казахском сделанная, она хорошо сработает, что она откликнется из-за того, что все дети еще с разных бэкграундов. У нас вот Адиль играет, типа, условно, сына богача. У нас есть актеры и актрисы, которые из бедных семей, что каждый найдет, с кем себя проассоциировать, и проблемы их будут отражены так или иначе в сериале. Маған тағы ұнағаны, былай болады, мысалы, көп фильмдерде бір мектепке бір жаңадан мұғалім келеді, болмаса оқушы келеді да, и сол оқиғаның бас кейіпкері болып кетеді. А сендер басында инспектор келеді, сосын осы туралы ғой деп жатқан кезде ол туралы емес, опа дейсің. Сосын артынан Әділдің кейіпкері келеді, все болды, осы туралы ғой, ол да емес. Не істеп жатсыңдар? Сондай клишелерден күшті өтіп кеткенсіңдер, сәл басқаша. Сол жағы ұнады. Жақсы. Енді стриминг туралы сөйлескім келіп отыр, стримингтен шығады. Бізде мысалға мынандай бір қалыптасқан пікір бар, қазақтар көп подписка жасамайды деген сияқты ше. Мен балалық шағым, сендер кезім 90-шы жылдар өтті. Біз сол кезде Егемен Қазақстан, Жас Алаш дейтін газеттерге ата-анамыз жазылатын. Сөйтіп үйге әкеліп тастайды. Балаларға бөлек жаңағы журналдар бар, Ұлан, Жас Ұлан дейтін әртүрлі Дат, Солдат дейтін газеттер оқыдық. Енді қай жерден контент табуға болады, сөйтіп соның бәрін нететінбіз ғой. Бізде негізі жазылып оқу, жазылып көру деген мәдениет бар. Ол жоқ деп айтқан кішкене сол 90-шы жылдарға плевок в лицо деп ойлаймын. Сондықтан да көрмегендер, подпискасы жоқ адамдар болса, Freedom Mediaға жазылыңдар, көріңдер. Ол жақта енді ол бөлек платформа болғаннан кейін сендер ешкімге бағынбайсыңдар, иә? Өздерің шығара бересіңдер, да? Да. Это, то есть, только, да, на нашей платформе будет. В целом, если вот более обще говорить, мне кажется, будущее все равно идет к тому, что все будут на стриминговых платформах сидеть, это всегда будет как часть некой экосистемы, то есть как у нас тоже экосистема Freedom это работает, то есть там логика в одном приложении ты и фильмы, сериалы можешь смотреть, заказывать доставку арбуз, там билеты на Тикетон покупать, то есть это все как часть общей какой-то экосистемы, и вместе оно работает. Я сейчас, хоть здесь как типа креативный продюсер, я вообще сейчас отвечаю за закуп контента на нашу платформу. Соответственно, у нас вот сейчас Disney есть, Universal, Warner Brothers, все это типа сразу практически доступно, как появляется в сети, и много из этого дублируется на казахский язык. Также мы казахстанский контент нон-стоп покупаем. Даже если не про нашу стриминговую, хотя, снова же, все круто у нас, надеюсь. Ну это то, к чему в целом весь мир же потихоньку идет, и мне кажется, хорошо, что есть такая стриминговая платформа, которая, ну, очень ориентирована на Казахстан, на наш народ, на типа то, что нам самим интересно. И вот благодаря таким вещам вот появляются такие сериалы хорошие. Дай бог, больше будет и стримингов, и таких сериалов. Сендер тағы бір сериал шығайын деп жатыр, осыдан кейін? Нон-стоп, если что. У нас и летом будут сериалы. Forever қашан шығады? Forever уже вышел, 29, это был женский сериал. У нас следующий из больших это Токсик, выходит из таких огромных. Тория Жолдасхали снимал. Тоже подростковый, но супергеройский сериал. То есть нам тоже хочется вот эту тему всю развивать. Поэтому нон-стоп будет хороший контент. А сендерде не бар ма? Статистика бар ма? Қанша адам қазір подпискамен көреді деген сияқты? Да, есть много. У меня с цифрами плохо, я не помню. Но много. Окей, көбейіп жатыр, көбейіп жатыр, да. Мы запустились только вот в октябре того года. И вот у нас там казахские страшные сказки вышли, Мунай вышел, невероятный сериал, Улжан, вот Forever 29. И вот по тематически мы бьем в очень разные аудитории, и все пытаемся захватить. То есть мы в женскую аудиторию бьем, мы в подростковую бьем, мужскую, более взрослую. И скоро, ну вот так, мы прям будем еще в более такие high-concept вещи уходить, дорогие вещи, которые прям, ну, будут двигать нашу индустрию. И мне кажется, вот именно киноиндустрия когда-то начала двигаться вроде вот от комедии, да, бизнес по-казахски в Корее, Ален режиссер, если что. И вот сейчас у нас идет в логику как раз-таки более таких сложных, интересных концептов, которые раньше мы, может, финансово не могли позволить как страна. А сейчас из-за того, что бизнес развивается и авторы развиваются, да, то есть все больше и больше, мы очень близки к тому, чтобы, ну, мы прям были на мировом уровне на нон-стоп моментах.
Ну, это круто, потому что вот мы в кино все равно, потолок для нас это вот сборы. То, что мы порог окупаемость, а то, что вот сериал, он позволяет все равно, да, вот идти на более смелые проекты, которые можно... Абсолютно. То, что это все вместе работает, ну вот как раз экосистема, вот эта вся логика, плюс то, что вот дополнение к сериалу 140 снова же, я как отдел закупа, мы закупаем подростковые сериалы, вещи, которые понравятся помимо этого, и вот вместе это должно, ну, в итоге в окупаемость выходить, так или иначе. Да. Сори за такой скучный ответ. Да нет, Жоқ, это же кесіп алып классная тастаймыз бұл тема. жерін. Кетеміз. Федоржан дейді, кесіп. Дұрыс. Сәттілік тілеймін, жақсы болсын. Бізде енді стримингтерден қазір бірнеше стриминг пайда болды ғой. Бұрын қазақстандық стриминг жоқ еді ғой. Одан кейін қазір бірнешесі бар, оның бірі сендер. Сәттілік тілеймін, контент көп болсын. Әсіресе жасөспірімдерге, өйткені оларға шынымен контент аз, бүйтіп ойлап қарасақ, осы 140 балға дейін оқушылар туралы түсірілген сериалдың бірі 105, ол буллинг туралы. Оның алдында жаңағы волонтеры 190 болды, оның алдында қағаз кеме, примерно сондай сериалдар болды. Енді қазір осындай үлкен стримингтер, жасөспірімдерді де ұмытпай оларға контент түсіріп жатқаны қуантады. Сәттілік тілеймін. Рахмет. Ал енді өзіміз отырып. Да, без вот этого. Дұрыс, күшті. Енді әдемі, сенмен кішкене сөйлесіміз, сен Келінжанға түстің, ол да өте танымал жоба. Одан кейін Жетігүлге түстің. Жетігүлге түстің. Толықметражды. Сосын 140, әлі шықпаған, түскен жобаларың бар ма? Бәрі шығып жатыр ма бірінен? Оны айтуға болатынын білмеймін мен. Бір жоба шығайын деп жатыр, 140-пен бірге. Тоже очень интересный проект, но я не знаю, можно ли говорить. Эксклюзив пусть будет. Бірінші қол қойып кеттің ба бірдеңеге? Айтып қойсам сосын. Неге айттың дей ма? Біз ешкім айтпай шан деп қой дей ма? 140 болды, бірақ мен қазір соңғы жылдары тек қана Келінжан деген сериалға түскен едім. Бөлімдері көп, сондықтан тек қана жазда түскеннен кейін сол жазды Келінжан алып кететін еді, сондықтан жобаларым аз болып кетті. Ал негізі Қарғаға түстім, веб-сериал, Сәлем Энтертейнменттен. Бірақ ол сериалда мен тек қана бірінші 3-2 серия болды ғой деп өйткені мен балалық шағын түсірілдім. Сосын ол өсіп кеткен кейіпкерлер болып түсірілді. Баяғыда жүргенде оққанда бізге жаңағы ұстаздарымыз айтатын еді, актрисалардың ғұмыры қысқа. Сен бүгін Джульеттасың, ертең Джульеттаның күтушісің өнесің деп. Жаман ағандай қыздарға сол кезде ауыр тиетін, бірақ шынымен де қарап тұрсаң, аз ғана уақыт, сол уақытта активно түсіп алу керек сияқты, көп бас тартпай. Таңдайсыңдар ма рөлді? Сендер мысалға қазір енді үлкен жобаларға түсіп жатсыңдар, бірақ қазірдің өзінде уже таңдап жатсыңдар ма, әлде басында кетік дейсіңдер ма, қандай жоба болса да тәжірибе жинайын деп, адамдармен танысайын, араласайын деген сияқты? Мен мысалы үшін тәжірибе жинау үшін жоба таңдаймын, мықты жоба таңдаймын. Бірақ оған өтем бе, өтпеймін бе, ол менің қолымда емес та. Бірақ өтіп кетсем, жақсы тәжірибе алып, өніп өсем да, өтпесем мейлі. Вот солай, мен таңдаймын. Школа бос болса саған хабарласам ма десең да? Жаман кетті. Жоқ, ренжітемін деген ой емес, сені көбісі ұқсатады ғой. Қатты ұқсатады, соған сенің қарым-қатынасың қандай? Сосын роль таңдау жайлы сөйлесеміз. Жаман да емес, жақсы да емес. Ну, әпкем деп құтыламын мен көбінесе. Әпкем, ол әпкем мен деп. Бір адам емеспіз. Бірақ көшеде келеді көбінесе. Суретке түсу үшін. Сол кезде оларға түсіндіру керек оны, ол мен емес деп. Сәл ұялам, бірақ приходится. Школа ұнай ма актриса ретінде? Қатты ұнайды, иә. Адам ретінде де, актриса ретінде де ұнайды. Өмірде танысыңдар? Иә. Ол да академияда оқыды. Менен 2 курс
жоғары оқыды. Надо снять сериал, где вы сестры, короче. Да, что-то нам такое, предлагали как это, просто говорили, вот, про сестер что-то нужно снять. Интересно было бы посмотреть. Роль таңдайсыңдар ма? Сен таңдайсың ба? Таңдаймын дейді. Жай пробаларға барам, қандай проба жібереді, соны оқимын. Кейде желание болмаса, отказываюсь. Былай бара берем. Таңдайтындай жағдайда емеспін енді мен әзірге. Қазір бірақ самое главное ашық сахналарға түсе алмаймын мен негізінде. Ашық. Ладно, там поцелуи, но прям открытые сцены для меня это уже нет. А сен кіммен қай жобада? В Голливуде, возможно, да. А так в Казахстане пока нет. У нас в целом я заметил тему, что откровенных сцен нет никогда в кино. Поцелуи тоже часто обманываются так или иначе, особенно более взрослые актрисы. Но при этом изнасилование все время показывается на стольких фильмах. То есть у нас как бы в этом плане в казахстанском кино нет любви, но вот есть изнасилование, больше показывается. У нас все хорошо в этом плане в сериале. Хороший поинт, да, на самом деле? То поцелуя нет, а вот это показывает. За весну 4 фильма вышло с этой темой, где так или иначе. При этом, то есть, что мне кажется, чуть грустновато, потому что хотелось бы именно любовь показывать на наших экранах. Да. Здесь как раз, те, кто не посмотрели, герои Алихана и Дильназ, как раз они не встречаются в начале, но они влюбляются друг в друга в течение сериала. Тоже одна из таких важных, интересных линий, мне кажется. Не, они друг друга любили, но открывается. Открывается. Менде екі-ақ сериясын көрдім ғой, это закончилось как раз на заре их отношений. Енді басталып жатқан кезде, сол кезде бітіп қалды. Әрі қарай қызық, көргім келеді екеуінің араларында қандай махаббат оқиғасы болатын. Негізі махаббат оқиғасын әйелдер жазу керек сияқты сценарийде. Өйткені мысалға мен де сценарий жазғанда мен әйеліме көрсетсем осы жерін, мына жер неге дұрыс емес деп ол көреді да, әйелдер осылай сөйлей ма, осылай істей ма, жоқ деген сияқты, мынаны құрт, мынаны бүйт, мынаны өйт деген сияқты нетеді. Өйткені біз кішкене прямолинейный. Вот это вечное, да, что мужчины говорят на уровне логики, а женщины на уровне чувств. Это два несостыковочных языка. Вечная проблема. Сол сезбейміз да бір моменттерді. Содан кейін андай любой неде, фильмде, мелодрама болсын, бір болмаса қарапайым фильмнің ішіндегі бір махаббат линиясы болса, мен қараймын, так, сендер қалай істедіңдер мына жерде деген сияқты. Кешеде ана драма деген киноға барып қайтын, қалай істедіңдер сендер. Қызық болды да көру. Содан кейін жаңағы сен айтқандай поцелуй қалай болды мысалға. Енді экранда көрерменнің көзінше енді танысқан екі кейіпкерді сүйістіру үшін, қазақтарды сүйістіру үшін саған көп экранный уақыт керек. Болмаса сен нарезка істейсің, фан гейм істейсің да, тақ уақыт өтті, короче, күшті араласып кетті, енді типа сүй салады деген сияқты ше. Ол да кішкене проблема бізге андай. Біз көрерменде әлде ойлап тұрамыз мысалға. Өткенде бір фильмде қазақ қыз шетелдік жігітпен сүйісуге, соны қатты талқыладық та. Өйткені нельзя да говорить. Ертең бір хейт кетіп қала ма деген сияқты. Ол коммерциялық жоба болғаннан кейін. Енді саған керек, сен төсек сахналарын түсе берем деп отырсың, біз сыртта сөйлестік. Сондай дедің. Негізі ондай ұсыныс болмады, бірақ болатын болса, если это оправдано, go. У нас же это неоправданно же делают. Например, вот последние сцены с девушками, они в основном неоправданны. Просто сделать, чтобы сделать. А если это оправдано, как будто бы интересно. Қазір жасың нешеде? 21-ден. 21 жасқа дейін неше түрлі нәрсемен айналыстың, рэп оқыдың, содан кейін сен спортпен айналыстың ғой, Қандай спортпен? Мен 8 жыл футболмен айналыстым. Шахтерді ойнадың? Шахтерда, сосын Қарағанды қаласында. Сосын 7 жыл гимнастика, 2,5 жыл ММА. Неше жастан бастағансың сен? Кішкентай кезінен 7 жасымнан, 6-7 жасымнан. Они в один момент с оператором не поделили и вышли на ринге друг с другом. Юрий Левандовскиймен біз бірге тренировка жасағанбыз, бокстасқанбыз. Ол адамның
ол адам 110 килограмм. Ну, Мен такой 65 крепкий, да. 67 килограмммын да. Сосын сол бокстастық. Таяқ жедім, болды. Ну там капец, брат. Иә. светті Давид и қойып берді ма Голиаф. жарқыратып Қалай? жарқыратып светті қойып берді ма Иә, жап қойып жап берді. қойып кетті ма Иә, түсіндім, сосын светін қалай қояды. Левандовский дегеннен шығады сенің кейіпкеріңнің аты Зидан иә иә Левандовский Зидан неге Зидан кейіпкерің мен сұрағам негізі сценаристтерден аха жауап берген жоқ телефонды көтерген жоқ па әлде үндемей кетіп Жоқ, қалды ма үндемей кетіп қалды ғой. көзінше бүйтіп суды ішіп вот почему кстати Зидан Ну, Нурали очень хотел, чтобы имена запоминающиеся у всех были. То есть там Дамили, Зидан, там еще этот... Садрадин, да, условно. То есть это все какие-то имена, которые, ну, то есть ты запомнишь их сразу. И вот сюжетно-то есть объяснение, почему тебя отец твой Зидан назвал. Он сам вот футболистами, отец нашего героя был, и поэтому и он бросил футбол ради своей девушки, и чтобы хоть как-то осталось, это вот, соответственно, ребенка назвали Зидан. сенің кейіпкерің қай жылғы 2007 жылғы 2007 жылғы 2007 либо 2008 2026-да 17 жаста бітіретін болса примерно 2007-2008 бізде андай не болды ғой когда вот открывает тергеуші папкаларды сделам сол жерде жазылып тұрған еді 2007 ғой деймін 2008 2007 онда 2007-2008 Зидан 2006-та кетті ғой футболдан сол кезде екі қабат болған әйелі ол болса Зидан деп қоямын деген иә сондай логика бар шығар Смысл. бәлкім Вам вообще как, вот я хотел спросить все время, пока мы снимали, как вам вдвоем работаться было? То есть вы же очень много именно съемочного времени вместе, у вас поцелуи были, то есть как вообще это работает? Особенно при Да, там будут. Зачем ты спойлер, знаешь, когда люди смотрят и такие, они поцелуются или нет, поцелуются или Ладно, не нет? поцелуют. Режем. болған жоқ ондай Ну как Я вообще не помню работает? такого. Короче, прям очень занятой период был. Я поступал в академию, сдавал дипломный спектакль, и плюс вот на 140 баллов пробовался и так далее, да. И вот после утверждения мы вот, после каждой читки, там, после гулянок, мы всегда с Зинас где-то на час-два еще вместе оставались вдвоем и узнавали о друг друге больше. Да, болтали Вот, просто. болтали. Обо всяком. Обо всем, вот буквально. Вот даже какой любимый цвет, например. Я қызық болды. Чтобы было ощущение как раз-таки, что вот реально 11 лет вместе учились и, ну вот, любим друг друга деген сияқты. Вот. Комфортно было? Да, очень комфортно. С остальными также оставался? То, что нет, мы нет. все очень прям сблизились. Я оставался вот прям 80% времени вот с Зильнас, а остальное время я проводил вот с Адилем, с Шоханом. Вот мы гуляли постоянно. Вот. Шоқанда Қазақстан Fashion Weekке апарған жоқсың Апарғым келді, бос болмай қалды ма Ол болды ма сол кезде читкада? Болды ғой, ол келіп кетті ма? Жоқ, оны кім алып кетті? Садрадин алып кетті. Я Бахайге кетіп қалды. Осы жерде жоқ, бірақ фильмге түскен басқа актер актрисаларды да атап кетейік, иә? Шоқан Чупанбаев, Бақытжан Балаханов, Аружан Тимур, Дилнас Құрманғали, Болды. Айбек айтайын. Айбек, самый любимый персонаж. Нұртек бар. И және де Нұртілек деген менің, ол, кстати, мен інім РЦК-да. Менен бір курс төмен оқиды. Первашым болды ма? Иә, первашым ғой. Вот қиын болды айтпақшы сонымен. Перестроиться, да? Потому что они играют прям... Мы играем, короче, дос болдық та, жақын досты ойнау керек болдық та, ана жақта ол маған дос ретінде қарай алмайды. Мен де тырыстым қарауға, мысалы үшін. Ну, қиын болды сол жағынан. Ол ашыла алмадым маған деген несінші. Білмеймін неге екен. Сол жағы қиын болды. Мен наоборот Асанмен қатты дос болып кеткен сияқты болдым ше, по ощущениям. Нежели сен. Ну, тоже прикольно болды. Каст қалай таңдалды? Күшті жиналған. Вообще, на Зидана я другой типаж рассматривал, вот однозначно. Вот чуть-чуть, если бы мне показали по фотке, я бы типа нет. Но вот когда пришел, Алихан сыграл, как дал эту энергетику, когда вот прям стол же было. Мы такие с Нурали так посмотрели друг на друга, типа, ну да, хорош. Но мы смотрели дальше, и я такой, не, ну прям хорошо встал. С Асаном вот долго прям утверждались, много разного было, прямо пересматривали и тому подобное. Но если честно, вот Адиль молодец, вот все равно я набирал, старался максимально взять ребят по их диапазону.
Вот чтобы они были собой, органичные, чтобы они не играли. А вот у Адиля как раз, ну, как лично мое сугубо личное мнение, это было вообще именно роль. Вот сам по себе он человек совсем такой, очень открытый, очень такой честный, такой эмпат, как я понимаю. Ну, хороший парень. А там он играет такого, типа, наглого, и я постоянно, вот, включи, вот это вот, давай, вот, надменность, вот, давай, вот это вот прям вот так вот на всех, чтобы прям... И вот он прям входил каждый раз и вот играл. И я считаю, большой молодец. Прям ты смотришь и думаешь, вот сволочь. Да. Наглый мажорик, да, вот такой вот есть. Ну и я считаю, это вот молодец. Потому что негативные роли всегда, они самые сложные, да. Вспомнил он Панина в «Бригаде». Вот это вот ненависть, это надо же раскачать зрителя на эту эмоцию. Мне кажется, Адема легче всего у нас выбралась, да? Адема как пришла, вот это с пирожком сцена, которая в сериале нашла, я так смеялся. С мороженкой или с пирожком что-то, да, где просто взрыв там. Расскажешь? А теперь сен не болды, қалай болды? Негізі менде төлегенмен бірге любовный линия болатын болу керек еді төлегенмен, бірақ оны сценарийден алып тастады. Өйткені сон... Оптимизировали. Пожалуйста. Мне кажется, ничего страшного, потому что ничего такого, мне кажется, там не было, да? Не холодно, не жарко тебе от этого? Честно, ни холодно, ни жарко, потому что в целом мне не нравится такие брать роли. Ну нет, это просто мои личные предпочтения, все такое. И я снимала видеовизитку, кастингке, и бір сахна болды. Мен мороженыймен келем, алба-жұлба болып, үйден шығам, магазиннен барып, сосын Төлегенді кездестірем. Төлеген басқа қызбен кездесуге бара жатқан еді. Соны кездестіріп, сөзін білмеймін, бірақ ең соңында менің басыма доп ұшып келеді да, мен бетімді турап, балмаздақпен жағып алам. Сол сахнаны түсіргем, өзім мороженое жоқ, печенье бар. Печенье бар. Еще кешігіп бара жатырмын бір жерге, соны тез-тез түсіріп алып, пофиг, ладно, короче. Ладно, не пройду, наверное. Это талант, на пофиг, вот так чик-чик, а мы такие, просто все. Даже когда на кастинг, помнишь, пришла, да, мы такие, та самая, все, давай, проходите. Да? Вы же ее первую утвердили же, да? Да, сразу просто. Мен кастингге келем. Балдардан сұраймын, қайда келдің, қандай рөлге келдің, қандай, Садрадин, милый, Дильназ дейді, ой, Дильназ дейінші, Дамили дейді. Жібек қайда дейін да? Басқа қыздар жоқ, жібекке келген. Мен жалғыз болып келдім. Да. Моя роль, моя. Значит, я, да? Ну, прям покорила всех, просто, знаешь, живая такая, артистичная, такие, Жибек. Ну, потому что вот и роль такая у нас, девчонки такой активной, заряженной, включенной. Қалғандар қалай келді? Бәрі пробасын жүйет, көріп, өзің таңдадың, я? Да, обязательно. Раз, что добавить хочешь? Я не пробовал. Нет, интересно тоже, знаешь, вот когда я так понял, все-таки каждый читает, каждый представляет по-своему. Всегда такое, да, и когда вот кастинг-директор раскидывал, Алтнай, очень тоже талантливый кастинг-директор, вот ребят вообще нашла таких прям вот, я говорю, мне нужны яркие, но она увидела вообще там Назидана, там это раз, и я такой, нет, вообще. И вот Садрадин у нас вообще Назидана нашел, Шукан шел на Садрадина, вообще там все вот так было перепутано, мы такие, подожди, это не так, это камон, вот, стоп, все не на местах, давай все это раскидывать, но, блин, отстаивали тоже вот, что Садрадин, он взрослее, чем ребята, ну, ощутимо, и даже мимические морщины видно, вот. Но, с другой стороны, в 11 классах бывают у нас и переростки, и недоростки, и это как бы все объяснимо. При большом желании все можно объяснить, знаешь, магия кино. Вот, но ребята, блин, вот я считаю, прям такой вот, самое главное, когда ты идешь высаживаться на чужую территорию, это твоя команда, да, кто вот просто мощный ансамбль, где каждый на своем месте, и все просто друг друга прикрывают. И вот у нас прям случился вот такой прям пазл. Ребята супер разные, и супер все вот их идентичность, и вот это, как это, аутентичность мощная у каждого. Я думаю, каждый вложил просто по максимуму. Я менде көріп отқанда шынымен бәрі бұрыннан таныс сияқты көрініп бір-бірімен, сосын мен ойладым, мүмкін бірге оқитын шығар жүргеновте деген сияқты да, или болмаса Елебеков те бірге оқыды ма деген сияқты ой болды да, бірақ сендер осы жобада таныстыңдар, иә, бәрің бір-бірімен? Иә, көбіміз. Бізде еще андай болды, площадкаға
типа жұмыс істеуге емес ойнау үшін келетін сияқты. Да, такие Қызық ваха. көру үшін, қызық іздеп келетін. Вообще андай шақырып отсаң, қазір деп ше келмейші сөйлесіп қалады там. Еркелеп. Иә, еркелеп жүрді, көбінесе. кәдімгі күшті болып. Сол біздің кастинг департаментке үлкен рахмет, бізде Үлкен шыдап жүргеніне. Они, да. Иә, олар конкретно нервтар. Они жестко похапали, потому что я же хороший. Я же психолог, я же там, ребят, надо Хороший это. полицейский, плохой. Да, я так прохожу и так раз смотрю, я такой, о, Салем, Салем, и смотрю, у него нету волос. А у нас, ну, типа, не накручено, не сделано, там Асан ходит, я такой, как дела, ага, так подхожу, почему не готов? У нас старший через полчаса, чего ходят? И такой, ребят, все супер. Кастинг молодцы, девчонки, конечно. Иә, Аружан, Это Қарақат, между Алтынай, двумя, да, огнями. Қарақат. Иә. Алин ағайдың мындай күшті несі бар. Площадкаға келесің ғой. Сосын біздің есімдерімізді айтпайды да шын өмірдегі. Персонаждың есімдерімен айтады да бізге, мысалы Асан дейді, Дамили дейді, Зидан дейді, сол жақтары қатты көмектесетін да, мысалы кейіпкерге кіру үшін, сезу үшін өте қатты көмектесетін. Немесе тұрады да, адам көп, енді біз шулап жатырмыз, ойнап жатырмыз, сосын тұрады да 11 бә дейді да, сосын біз мән береміз ағайға қараймыз. Иә, кстати, біз Сол өте былай күшті. мысалы үшін айтпаса, қарамайтынбыз, именно 11 бай дегенге жібереміз. Да, Иә. молодцы. сен өздерің сені ойнадыңдар. Мектептегі де жүрдік. Иә, кәдімгі. Вы же школу все еще недавно закончили вообще. Ну, Плюс-минус, 3 да. года. Это не прям... это- Кроме Бахи. Я 5. Баха уже 95 лет закончил. Но 1900. вообще, как это ощущалось снова в школу прийти? Ну, в таком формате. Что вы брали от школьных своих воспоминаний? Маған қызықтау болды сол съемочный процесс. Өйткені мен мектепте андай болады, серая мышка болады ғой. Сөйтіп қызық көрмей, қызығы жоқ тымның. Сөйтіп барып, келіп, шығып, кетіп жүретін. Сондықтан выпускнойды да тек 140 балдың сериалында көрдім. Выпускнойға да бармағанмын мен мектеп кезінде. Иә. Оқуға түсем деп сөйтіп жүріп. Сондықтан көп қызықты кездер болды. Өзімді сол қайта оралғандай және одан да қалай айтсам болады оны. Ну, в общем, еще интереснее было. Всякого увидела. И друзей много стало. В целом все. Қалаға келіп, мен кинодағы прям достар сыныбын тауып алдым. Иә. Сондай сынып болмады. Мен ешкіммен дос болмадым. Тек қана бір клубым болды. Сонымен араласып жүрміз. Басқалармен вообще парақшаларыма тіркелмеймін. Сондай не болды. Ана чаттан шықтым. Бірден шықтым. То же самое. Мына чатқа кіріп кеттім деші. Мына жаққа кіріп кеттім. Ты же буквально год, да, как закончила и сразу? Нет, я закончила. Сол и вот кезде сразу бітірді же, ғой. да, прям начался сразу. проект. Вот, к слову про, да, я еще такой, Дима, а здесь у вас вот так вот было? А вот это есть? А это точно вот так? И вот консультант, пожалуйста, по многим вопросам. Что вы говорили? Про школу свою. Про что вышло из чата, да. Да. Сосын бізге келдің. Сол кинодағыдай достар таптым мына жерге келіп. Кайф. Оған рахмет. Мен осыны армандайтын бұрын. Мен қызығып қарайтын, мысалы үшін, мен жаңа Саша Профиқа түскен кезде мен жалғызырақ қалдым да. Ол жерде жалғызбын, ешкім жоқ қасымда. Ол жақтағы актерлар бұрыннан бері дос та. И бір жаққа шыққанда олар как бы бір-бірімен сөйлеседі, там прикол ұстайды, мысалы үшін. А мен ол приколдарды түсінбеймін, қастарында жүргенмен де ше. И андай не в своей тарелке болып жүрдім. И бір кезде отырғанда ойлайтын, өз еліме оралғанда осындай бір достар бұйырса ғой маған деп бір тілек айтқан болатын. И тілегім қабыл болды сразу. Өте жылы проект болды. Өте жылы. Көбісінің гештальты болған сияқты, мектеп туралы сериалға түсуге. Сондықтан қызық болды. Күшті. Біраз болды ғой мектеп туралы сериал болмағанда. Иә. Енді креативті продюсер ретінде айт, қымбат шықты ма сериал? Я же креативный, я за деньги не отвечаю. Енді бүйтіп қараған шығарсыз сметаға. Я не смотрел. Он сказал, у него с цифрами плохо. В любом случае, хорошо, да. Главное, прикольный креативный сериал получился, этого хватает. А вот исполнительный, это вот Серый Кабишев, вот он знает, сколько это стоило. Окей, келесі. Но на все деньги отработали. Да, максимально. Ауыр болды ма сол проект? Нет, на самом деле... Қанша уақыт? Знаешь, мы вот почему сокращали многие линии, потому что объем большой был, много чего там, много линий, переплетений и тому подобное. Но съемочный период надо было все успеть и при этом еще показать качество.
Это не просто вот ты снимаешь по классике там общий план восьмерки, и была задача снять его как кино. И даже если, например, посмотреть тизер, трейлер, которые еще не вышли. Но выйдет. Ждите скоро, я думаю, да. Вот там видно, что это как кино на самом деле, и картинка, и вот Юра у нас, это вообще рекламщик, киношник, больше по рекламам, и вот картинка, визуал, мы всегда вот с камеры у нас движется там постоянно, с рук там, ну, динамика еще как бы целый класс, с каждого надо это все отснять, и это все время, и чтобы и акценты сочетались, и история не упала, нам приходилось где-то оптимизировать именно сценарий, и при этом всем мы заходили на съемки, я помню, мы раз снимаем, и такие, мы сегодня вовремя закончили, а вот это вовремя, это вот смена, и у нас уже в КПП уже 2 часа переработок заложено, и мы как бы каждый день делаем переработки, и это для нас норма, а мы еще эти переработки перерабатываем иногда, понимаешь? Но при этом всем из-за того, что вайб в целом был клевые ребята, ну, так как таковой, прям вот что, опять смена, такого, честно, не было. Там вот самая переработка, это сцены в доме Домели были, у нас там 2 смены, мне кажется, мы 2 раза по 20 часов отработали, да. Просто пришли в 11 Объем утра. большой, да. Да, но при этом действительно качество все везде сохранилось. Мне кажется, еще удивительно, что после 2 смен все радостные уезжали домой. Ну, я лично радостный. Он самый радостный уезжал всегда. Ты өзі жизнерадостный ғой? Нет, это сегодня. Знал бы ты его на съемках, такой, да? Не, ну классно работали. Честно, вот сейчас вспоминаю, время прошло, вот когда даже увидел, такие, капец, ну прям душа радуется, все-таки вот эта ассоциативная эмоция сразу включается, душевность, и проект получился. Все равно, на каком вайбе снимается, он сразу чувствуется, душа проекта. И здесь прям, мне кажется, получится хороший продукт. Я еще андай дос болып кете беретін возраст қой. Жаңағы өткенде бір өлең оқып қалдым, бір қазақша, енді қазір точно оқып бере алмаймын, бірақ сонда айтады да, андай кезде достың досы дос болып кететін кездер ғой дейтін ше, андай. Бәрімен дос болып кетесің, ашықсың, күшті кезеңдер ғой, жастық шақтарынан осылай ләззат алып жүре беріңдер деп бата бересің. Сол күшті, қуаныштымыз сендер үшін. Енді ары қарай жұлдыздарың жанып өте танымал актер, актриса болатындарыңа сенімдімін. Мысалға сол жаңағы 1.90-ты еске алатын болсақ, Азат Жұмаділде сол жақтан шықты. Көп қой енді. Адина Бажан, басқасы бар. Барлығы үлкен актер, актриса болды. Сендердікі де сондай жол болсын дейміз әрі қарай. Түсіңдер, тоқтамаңдар. Тек алға. Енді бір-екі кішкене сұрақ қойғым келіп отыр именно саған. Өйткені сен ұстазсың. Сен мұғалімсің, Шамскулда мұғалімсің, Алмаюда мұғалімсің, сосын менің білуімше сен тағы Болгарияда сабақ бересің. Да, дистанционно преподаю в Болгарии тоже. Мамандық? История кино, теория кино. То есть я именно сам киновед по образованию, у меня магистерская, и вот я здесь преподаю теоретическую часть кино. То есть не только как вот делать, но как смотреть, что изучать. Также вот в Алмаю уже год, и в Болгарии 3 года дистанционно преподаю. Я сам там когда-то учился, и вот как бы своей альма-матер я вот так возвращаюсь сейчас. 7-ші класстарға да бересің деді, да? 7-ші класстар, да. Қалай зумерлер қазір оқушы ретінде? Но это уже там поколение альфа скорее. Альфа олар, да? Я сам... 7-ші класстар зумер одан төмен 4-тен былай қарай емес па? Альфа. Альфа, они с какого? С 13-го года, кажется, вот кто родились. Вот сейчас им где-то 12, 13? С 10-го. С 10-го даже. Ну вот, альфа. У меня прям альфа-дети. Альфа-чи все там. Альфа-дети. Я сам просто еще на миксе между зумерами и миллениалами, то есть я вот зелениал считаюсь, когда половина тебя это более старые вайбы, да. Мне очень нравятся ученики, мне кажется, ну, еще у нас школа специфичная, то, что те, кто сегодня у нас там учится, 11-10 классы особенно, это вот будущие режиссеры. И уже режиссеры, сценаристы, продюсеры, уже сегодня по ним видно, что из них кто-то крутой получится. Они уже вот... Часть команды здесь, во-первых, это наши школьники. Во-вторых, многие уже снимают короткие метры, заходят в какие-то проекты, что-то интересное делают. И даже те, кто еще не начали что-то делать, мы с ними общаемся.
Это умнейшие люди, некоторые из них. Вот ко мне вчера ученик, 10-классник, подходит, говорит, я вот впервые фильм «Беллатара» посмотрел. Это венгерский режиссер, сложнейший для понимания. И он говорит, я хочу с вами обсудить. Я сам просто его когда-то изучал в Болгарии. И я говорю, все, давай, как ты прочитал фильм? Он сразу правильные точки начинает бить, говорит, что это про конец света, там лошадь, пытается вот туринскую лошадь объяснить. Это вот в 15 лет парень делает. То есть у него уже есть понимание кино в своем возрасте. Представьте, что будет через 10 лет из этого, какой сценарист из него вырастет. И таких очень много. И мне лично вот тут фраза была от Алены, что типа вот один на себя перенимает слой в хорошее, а кто-то в плохое. У меня в школе, честно, было достаточное количество преподавателей, которые, отпугнули меня вообще от преподавательской деятельности. То есть, выпускаясь со школы, я был уверен, я никогда никому не буду ничего преподавать. Я преподавателей ненавидел. И во многом от того, что в очень тяжелых, такие типа учителя были. Не все, но были некоторые. И уже в университете я понял, что преподавание есть хорошее. Там мне попались хорошие профессора. И тогда вот я подумал, что, наверное, чтобы сегодняшнему поколению точно не было, они не столкнулись с такими преподавателями, может, мне надо попробовать самому преподавать. И выяснилось, я очень люблю детей, я могу им преподавать, они хорошо впитывают информацию, и вот я как-то в этом себя нашел. Вот такой какой-то ответ. Круто. Сен, мысалы, получается, осыған дейін дайын өнімді көріп жүрдің, иә? Дайын фильмдерді, сериалдарды, айтпақшы сен Золотой глобустың Қазақстан атынан дауыс бере алатын жалғыз адам сенсің, иә? Иә. Сөйтіп жүрдің, енді осы жерде А так, да. иә, производствоға кірдің. Қалай екен? Мне, честно, самому просто лично не нравится производство. То есть я его делаю, я очень рад за то, что вот у нас оно развивается. Просто на каких-то своих моментах мне предпочтительнее работать с готовым продуктом, анализировать его. И у меня не было какой-то вот мечты делать кино. Я люблю то, какой эффект кино на меня делает, а не то, какой я могу эффект на кино воспроизвести. И еще момент, я сам изначально кинокритик, киновед. У нас в стране не хватает людей, кто именно этим занимается. У нас не хватает в целом на всех позициях людей, но в кинокритике, киноведении абсолютно нету, очень мало. И у меня это получается, мне это нравится. То есть я подумал, что лучше вот в это уходить, этим заниматься, нежели быть, средним сценаристом или там так далее. А здесь, как креативный продюсер, это больше логика оверсинга, то есть как бы наблюдать, удостовериться, что все работает, чтобы точно проект, то есть мне, как вот, возможно, будущему критику этого проекта, да, было бы все нормально с этой точки зрения. Вот, поэтому... Да, раз много вот с возражениями прям подкручивали, мы постоянно дорабатывали в этом плане. Я удивлен, что мы с Алином друзья после всех. Да, потому что вначале я такой, кто такой раз? К Серику подхожу, кто такой раз? Почему вообще? Че он лезет вообще? Кто такой? Вот, а потом коннект поймали, и постоянно вот мы снимаем, и я вот там в режиссуре, я там вот, чтобы мизансцена не рассыпалась, и я такой, так, окей, они дубль сыграли, такой, подожди, ага, так, я сейчас это, и Нурлин спрашивает, так, все гуд там? Он говорит, да, и он раз такой, Алена, там это, я такой, точно, и идешь. Ну вот, супер, когда каждый, чик-чик-чик, и вот пазл собирается. Потому что же режиссер все в голове, и особенно когда темп, опять же, наши нынешние реалии, наш объем, который мы делаем, много вылетает, и вот очень сильно помогало, поэтому очень круто. Сценарист Нурали площадкада болды, я? Да, обязательно. Вот вообще настолько вовлеченный человек, просто он там, это мои дети, он прям ходил с ними такие, это моя племяшка, там, прям, он прям с ними как большая мамочка, прям, полностью себя отдавал и очень сильно переживал. Мы когда вот кромсали, он такой, как прям вот, когда свое детище... Монтаждама? Нет, когда мы сценарий оптимизировали, вот за эти линии, он, прям, он туда всю душу вложил. Такой очень вовлеченный. Это еще видно, что для Нурали это личный проект, как оказался, то, что он... Бывает, даже если автор идеи, не всегда ты болеешь этим. И Нурали сам говорил, что вот этим проектом он прям болеет. И это видно было, то, что на площадке он был с утра, он первый, кто приходил, он последний, кто уходил. И уходя, он дорабатывал все время диалоги, какие-то идеи докидывал, еще что-то. Точно. Мы каждый раз все спать, а он сидит и по ночам дорабатывает и скидывает. Кейбір моменттер өзінің өмірінен алынған моменттер болған. Сол үшін кейіпкерлер. сондай болған шығар, иә. Нема? Фотоға түсіретін
жерлер деген сияқты ма? Ну, свое романтическое там вкладывал, Сондай. видишь, да, может быть, там Мектеп кезде. Иә, иә. ситуации из жизни. Романтик еще тот. Нурали. Күшті Нұралиге сәлем, Да. Миратқа сәлем, Левандовскийге сәлем. Шын аты кім Левандовскийдің? Юра. Юра. Юрец. Роберт емес. Жақсы. Роберт жақсы. Зиганшин, да? Ну да, с Геншин. А сами вы как, когда в школе были, типа, как к НТ готовились? Типа, боялись ли? Для вас вот 140 баллов? Был это- стресс вообще? И вот для вас? балдарын айтып жіберсеңдер сосын. Кім қанша жинады, қалай дайындалды? Мен 9-дан кейін кеттім мен. Үйленіп кеттім. Мен творческий. А, не сдавал, да? Я творческий ент сдавал. Бәріміз мен шығармашылық енді сдавала тоже. Так что 30 балл ма, 35 Да, там балл ма 30. болды ол кезде. Жетеді иә ол. Жоқ, Өйткені сен шығармашылығымен аласың ғой тағы да, да? максимальный 35 балл болды. Иә. Максималды, Мысалы, иә. обычно Соның да, ішінен мен бір 25 па 24 па алып қалдым. Бірақ Жақсы. шүкір творческий экзаменде, уже жүргеновтың экзаменде максимум алдым. Сөйтіп ұтып кеттім. Молодец, молодец. Әдемі. Әдем. Сен Задумалась. медицинаға тапсырғанда. иә медицина тапсырғанда стресс болды менде. 10-шы сыныбынан бастап соңына дейін полный стресс. Вот, Ну вот, да. непроходящий. Непроходящий. Даже қыдырған кезде я там делала план на день, который я должна была сделать, там выучить вот это. Даже когда я выполняла свой план, я уходила там отдыхать, я чувствовала очень сильную вину. Вот. И это стресс, который длится 2 года. Вот. И ненавижу этот период, честно. Не представляю. При том, что Да. ты хорошо училась. Да. Сен отличница деді ғой. Қанша балл жинадың? 115-120. Что-то здесь. Ничего не себе. помню. Да. Отличникам, наверное, вдвойне сложнее. Типа, ладно, если Ответственность, да? Да. Вот это. Да. Да. когда отличник- Спрос маленький. Я да, надо строишь. доказать деген. Наверное. тұрып беру керек. Ничего, кіші бала болғаннан кейін үлкен ағам бар, әпкем бар. Салыстырады ма? Уже все уже Иә. поставили планку. Сенің персонажың сияқты ғой, иә, получается? Негізі мен сол кездегі өмірім персонажымның өміріне ұқсады. Кішкене бар моменттері өте қатты. Сондықтан сол обратно пережила, получается. Давление болды ғой, иә? Сол Өте кезде, қатты, получается, иә? әрине. Сенде де давление болды ма, үйдегілер? Болды, әрине. А это давление было, или ты сама это давление на себя взяла? Вот больше извне или изнутри шла? Әрине маған ата-анам айтпайды напрямую, типа, ты должна деп. Но ты же знаешь, что ты должна. Это еще хуже, да? Лучше б- Да, лучше. лучше бы мне мама сказала, чем Да. я сама это сказала. Да, да. Даже это хуже как будто. Дильназда андай момент болды есімде. Осы сценаны айтуға бола ма болмай ма білмеймін, бірақ не дейтін еді? Тревожный... Мектепте ма? Иә, паническая атака деген болатын еді. Мен ғой. шынымен де сол паническая атака болып кетті ғой менде. Иә, иә, Соны иә. ойнағаннан. Я помню, Тақтаның что было алдында тебе тұрамын, менде плохо уже стало, да? паника басталу керек сол кезде. Білмеймін, ұзақ түсіріп кеттік па, от того, что душно было, или из-за мыслей Всё вместе, да? своих, да, все вместе. У меня реально паническая атака была тогда. Переиграла, Стоп видишь? естідім, стоп Вовлеклась. дегенде естідім, болды, мен құладым ғой уже. Слезы сами текли, я прям дірілдеп сөйтіп шықтым. Ана Жаман сезім паническая атака перенапряжение болып кетеді дейді да, Иә. системада. Содан кейін система адамды сақтап қалу үшін бүйтіп ана счетчик Выключает. атып кетеді ғой, неде свет напряжение қатты болған кезде. Выключается, да. Сол сияқты бір рет шах еткізеді екен ғой, короче. Сол кезде өзім де қорқып қалдым негізі. Соған. Видишь, как режиссер работает с актрисой? Еще Аленаға бүйтеді ғой. Я говорю, мен Аленаға айтам, Аленаға, что-то мне плохо, у меня голова уже кружится, у меня вот здесь дергается. Алена такая, да, ага. И все. Да, так и сделай, все. Еще эмпатты қоясың. Ана жұмысқа кіріп кеткен ғой тез. Ребята, мы же договорились, я хороший. Сөйтіп кетіп қалды, все хорошо деп дірілдеп сөйтіп бітірдік сахнаны. Да. Пожалуйста. А сенде? Рэп туса жаңағы ойбай рэп тусасы несі енді жайлы айтып Енді жайлы, қалай тапсырдың? мен тапсырған пәндер ДЖТ ағылшын, всемирная история английский. Солар тапсырдым мен. Мен түскен мамандық мүлдем басқа, ол аудармасы переводчик СДУ деген универде осы жылы бұйырса бітірем. Иә. Сол оны мен балымды айтқым келмейді, бірақ жаман емес шүкір. Не
ұмытып қалдың ба айтқың келіп? жоқ мен бабын білемін, айтқым келмейді. Секрет болып қалсын. 120-дан кейін кішкене бетің қайтып қалды ма? Иә. Ештеңе қылмайды? жоқ ұбт өмірдің соңы емес брат. ұбт өмірдің соңы емес. иә ұбт Иә, соны айта кетейік. Иә достар, ұбт ол жай ғана маңызды емтихан, бірақ өмірдің соңы емес. Так что грузиться етпеңдер. Да, кстати, вот этим сериалом мы хотели показать, что на самом деле все проходит в этой жизни. И вот эти наши, которые мы ставим, что все, жизнь будет кончена, если я не смогу, все пойдет. И как я там родителей своих подвел, вот как я им в глаза буду смотреть. Все проходит, и это пройдет. Да. Вот основной месседж вообще мы хотели показать, что в целом, ну, как один из, это то, что нет нерешаемых проблем. Все решается, все проходится, все забывается, и со временем мы всегда вспоминаем, было, да, может быть сложно, было непросто, но это часть пути. Да. И, кстати, вот не надо переживать заранее о том, чего еще нет, что еще не случилось. Мысалы, экзамен или там важная встреча и так далее и тому подобное. Надо вот после этого можно уже испытывать какие-то тревожные эмоции. А до это еще не случилось, его еще нет. То есть керек емес. Это я вот сейчас практикую сам. Вот мен андай да просто уайымдай беремін ше. Жоқ жерге ше, мысалы, мынау қалай болады екен, блин, мынау былай ойладым. Иә, типа ойлаймын да. А қазір уже андай более ол әлі болған жоқ қой. Не үшін мен уайымдап отыр деген сияқты әңгіме да. Еще 1000 вариаций, еще самый худший. Фантазия деген еще актер там андай ғой. Самые наихудшие варианты, да, уже там. Маған да үйрену керек еді. Бірақ жұмыс істегенде кайф, ол жаңағы привычка. Сен миллион вариант жаңағы событияны ойластырып қоясың да, и практически ко всем готов, да. Практически ко всем готов. Бірақ көп энергияң жеп қояды, иә? Морально. Шаршап қаласың. Қатты шаршайсың. Жеңіл қарап өмір сүретіндер бар ғой, соларға да мен де қызығамын, жеңіл өмір сүргім келді. Негізі мен жеңіл бастағанмын, мен де ент-ні қатырмадым негізі. Бірінші жылы түсе алмадым. Одан кейін екінші жылы барып түстім. Онда да мен анау проходной балды бүйтіп соңғы бір вагонына секіріп, короче, сөйттім. Ол кезде проходной 54 болса, мен 55 жинадым ба, сондай. Ол кезде бірақ енді 140 сұрақ емес, 120 сұрақ болды. Ең алғаш ұбт-ны айтпақшы, біз тапсырдық біздің жыл. Сондай болған. Сөйтіп барып, ілініп кеттім. Өлген жоқпыз. Нормально, қорқынышты ештеңе жоқ. Қазір егерде шынымен жақында басталады ғой ұбт биылғы. Соған дайындалып, уайымдап жүргендер болса, ештеңе етпейді. Жаңағы жоғары оқу орнына түспесең де, қазіргі заманда ел қатарлы өмір сүру оңай. Барлығы өздерінің қолдарында. Қорықпаңдар ештеңеден. Жеңіл қараңдар. Сосын менде мынандай не болып жатыр биыл. Өмірге жеңіл қарап жатырмын ғой енді. Содан кейін бір жыл мен жоқ деп айтпайыншы деп. Мысалға болады ғой бір ұсыныстар ше. Ұнамайды не деген сияқты. Биыл мен андай жыл не болса да, иә деп ғой, кеттік, go болып жатыр да. Сосын сұрап жатқам сендер бас тартып жатсыңдар ма, ондай жоқ па деген сияқты. Сендердің поколениелеріңе сол қатысты нәрсе сияқты, сендерде жеңіл қарайсыңдар, иә? Жаңа нәрсеге ашықсыңдар, кеттік көрейік деген сияқты. Ашық болғанмен қорқыныш өте қатты болады. Глаза боятся, руки делают. Бірақ білдірмейсіңдер ма? Көбісі тревожник сияқты. Поколение. Ойланып, уайымдап. Санаң миллениал сияқты, иә? Әңгімені тыңдап отырсаң, зумерге неге альфаға ұқсамайсың? Мен зумермін бәрібір. Ең басты әрекет жасауға. Әрекет жасамай бүйтіп отырсаң, ол уже такое не круто, да? А әрекет жасап тұрсаң, то все получится. Енді ана, менің мысалға балаларым бар, олар бір фильм, сериал көріп отырса, футбол көріп отырса, телефон арасында шығарып, қарап, қатты отвлекаться етіп кете береді да. Қазір СДВГ дейтін нәрсе бар ғой. Енді соны нәрсені ойладыңдар ма? Мысалға, біз подростықтарға осындай продукт дайындап жатырмыз. Оның арасында СДВГ-лары бар. Оларды ұстап қалатындай бір нәрселер қосайық деген сияқты моменттер болды ма? Ну, была мысль вот прям в центр
Вот сериал идет, и прям в центре, чтобы там машинка вот так летала. Или кто-то там, да, начинает растягивать, знаешь, вот эту штучку там. Но на самом деле, вот я считаю вот на этот вопрос так, что СДВГ-контента хватает. Соцсети открой просто. Вот даже вот это поколение тревожников. Почему? Потому что мы постоянно себя сравниваем. Вот Инстаграм, соцсети, у кого-то, успешный успех, там это то, это все, этот проявляется, этот активный, этот красивый, этот отдыхает, вот это бесконечное сравнение. И вот от этого ты думаешь, блин, я куда-то не успеваю, все куда-то очень быстро развивается. И от этого так, вот это фома включается, синдром упущенной выгоды, да, что ты постоянно куда-то вот должен спешить. И от этого ты такой, черт, и вот на этом состоянии. Ты, по сути, вроде бы пытаешься жить, но ты из этого состояния нифига не расслабился и не в моменте. Ты постоянно в мыслях, ты отключен от настоящего момента. И мне кажется, вот как раз-таки таким интересным контентом, который мы создали, надо и как бы потихонечку уводить от этого вот быстрого... Да. Давай, вот. Заземлять, вот, успокаивать, замедлять. И вот мы больше, я думаю, ставили на это. Потому что контента, хватает, который разгоняет. Надо создавать контент, который как раз-таки будет заземлять и успокаивать. Например, вот вчера тоже беседовали, и подруга рассказывает, говорит, она с зумером смотрела сериал, или с братишкой, значит, Альфа уже, я не знаю, и он включает Netflix, они такие рассмотрят, и вот момент он такой, сейчас подожди, и говорит, на 1,5 ставит, и вот так вот они смотрят, сейчас сериал. На 1,5 сериалы смотрят, проект-контент смотрят, и мы такие, что вообще, как? Вот в этих же есть, мы же в эти паузы вставляем, без смысла там, да, вот там для вот это, каких-то акцентов. У меня, знаете, бывает такое, я 2х ролики смотрю на 2х, короче. Они так ускоренные, ты еще сильнее ускоряешь. Да, еще сильнее ускоряю. Білмеймін. Қабылдап үлгересің ба сонда? Бірақ киноны қарағанда, наоборот, прям максимально. Прям каждый моментін көру керек. Иә. Киноны қарағанда басқаша, олай өтірік қарамаймын. Ну вот непонятно, чего сейчас с кинонаправлением будет, потому что вот люди сейчас и не ходят, мне кажется, в кино, потому что вот сидеть и для них 1,5 часа вот сложно. На месте усидеть, они начинают телефон, все вот, сложно. Поэтому они сейчас на стриминге больше, вот тенденция идет роста людей. Да. Но вообще, я когда студентом был, у меня не паничка, но тревожка была часто. То есть базовый кофе перепивал все время. И чтобы справиться с этим, как раз я ходил в кинотеатр. То есть когда я чувствовал, что мне тяжело становится, потому что когда у тебя тревожное вот это состояние, ты, тебя со всех сторон что-то бьет, то есть там любые сообщения, любое это, и пойти в кинотеатр, где просто темное помещение, один источник информации, это то, что помогает на самом деле сосредоточиться в такие моменты. Да, поэтому 500 фильмов в год смотрю поэтому. Вот моя тревожка и прошла. Да, тревожка вот в это и пришла, да. У меня был момент в детстве, там, не знаю, школа, старшие классы, и там с мамой поругался и из дома ушел. И переживания, где буду спать ночью, непонятно, типа, это еще там в Чигаул 11 класс, 10 класс, не помню. И мы такие, так, а как раз Троя вышла. И вот мы что-то с соклассниками пошли. С Брэдом Питтом. Да, пошли на Трою. И у меня вот переживания, я не знаю, что делать. Я еще такой, тепличный был, постоянно меня дома держали, там, бабушка, не готова к жизни, так сказать. И я такой, что сделал, капец, что будет дальше? Такой весь на характере, типа, вывез, все, и дверью хлопнул, ушел. И сон на меня пошел вот на Трою, помню, и я когда сел, экран, и ты вот, все, ты проживаешь эту жизнь с персонажами. И я когда вышел, я даже забыл об этом. И я такой, опа, как вот все-таки как просто рукой сняло. Вот ничто не даст этот экспириенс, потому что вот мы когда дома смотрим, там что-то зазвенело, пойду чай попью, пойду воду поставлю, ты постоянно отвлекаешься, телефон взял, достал. А когда ты вот в кинотеатре, все, вот, как я рассказал, действительно, вот одно окно, ничего нет, звук, все, и ты погружен. Вот это, конечно, ничем не заменить. Если еще в IMAX смотреть, то вообще... Не говори. Оттуда. Біз стримингті кинотеатр деп еді. Негізі разницасы бар ғой сол. Мен сұрағым келеді, допустим, сен киномен айналысып жүрдің, енді қазір сериал ол деген стриминг, ол жақта скорость өзгерте алады, паузға қойып қойылады киноға қарағанда. Сосын тағы бір нәрсе, ол редко когда коллективный просмотр будет, да? Адам өзіне ыңғайлы уақытта былай алып қарай салады. Оның қабылдауы бөлек, а вот коллективный бөлек, да? Сол нәрсе мені қызықтырады. Өткенде бір киношниктермен бір сөйлескен кезде
сонда айтып отыр да, все равно неде стримингтен бірдеңе көрсек жиналып көргіміз келеді дейді, хотя бы 2-3 адам бір адамға қарағанда. Әйтпесе сен сияқты жаңағы барып шай қойып келеді, короче барып жаңағы далаға шығып келеді деген сияқты паузаға қойып істей береді да. А егер адамдар болсақ бірге отырып көретін, содан кейін мынандай бір қызық ой айтылды, ұжыммен көрген қызығырақ дейді. Бір жігіт бір серияны жалғыз өзі көрген да, одан кейін достарымен жиналып көрген тура сол серияны, бірақ қызық болды дейді, хотя екінші рет көріп жатырмын дейді да, бір коллективпен переживание совместное. Это же опыт, вот так вот вместе что-то проходить, обсудить. И там вот это поворот, ничего себе, капец, а как ты считаешь? Да, и вот это вот разделение. Вот классный сериал — это когда есть и там правда, и там правда. И вот разделение, да, а ты как считаешь? А вот нет, а я вот считаю, что вот не так. И вот в этом все суть. Обсуждение. Да, мы вот с ребятами после съемок часто в кино ходили. Сосын андай дейді, мысалға, бір әзіл болған, бір өзі көрген кезде оны түсінбеген да. Жанындағы адамдар күлгеннен кейін, мынау әзіл екен ғой, қосылып күлгенше. То есть сен түсінбеуің мүмкін дейді да, қабылдау кішкене басқаша болады дейді. Талқылайды ғой өзара отырып, мысалы, көріп атады да, сосын сонымен қоса мысалы. Даже талқыламағанның өзінде, мысалы, бізге қазір қосып қойса, бір моментте күліп отырсақ, типа сонастройка. Нейронные зеркальные. Сондай момент болады сияқты. Смотрите, типа, мы еще когда «Черными людьми» когда были, да, собирались, театр теней, то есть оно глобально не сильно поменялось с того момента, потому что коллективный просмотр. В киноведении есть прям направление, которое в тупую изучают весь процесс коллективного просмотра. То есть что он с тобой делает, вот то, что вы сейчас говорите, это примерно про то же самое. Там у нас родители наши могут из времен СССР вспомнить, да, когда во двор выходили, телек выставляли, вместе что-то смотрели. Сейчас из-за переизбытка информации в целом проблема, что почти невозможно сделать коллективный опыт даже в рамках сериала, что вот последнее, мне кажется, это этот Stranger Things, да, то, что вот заканчивалось, что смотрел плюс-минус весь мир, до этого там «Игра в кальмара», до этого «Игра престолов». Но вот последнее, что именно началось, это вот 21 год, «Игра кальмара». Сейчас уже нет настолько большого эффекта ни у одного проекта, и мне кажется, с каждым годом все меньше и меньше будет таких каких-то... Именно если мы про стриминговые вещи говорим, про сериальные вещи. В кино еще понятно, там все «Одиссею» ждем, «Мстители», «Дюну», но с сериалами это все сложнее и сложнее становится, конечно. Ну, информации больше. Просто, наверное, от этого вывод, что кинотеатры не будут умирать. Надеемся, во всяком случае. То, что запрос на это human connection, наверное, остается. Базово на «Мстители», когда 4-ю часть ходили, думаю, все мы там ликовали, как на футбольном матче, да? Человеку нужен человек в любом случае. Мы такие же, мы все равно стадные животные, грубо говоря, сказать. И например, когда вот комедии те же, да, вот в основном комедии снимали же, и в кинотеатре смотришь, когда там зал заполнен, я не знаю, на 20%, фильм заходит так. А когда полный зал и просто ха-ха, взрыв, ты тоже с ними смеешься, каждая шутка стреляет. Другой экспириенс. Соған ілініп қаламыз ғой, мысалға, премьерада көп қонақ келеді, бәрі изначально лояльный адамдар ғой. Былай расположенный. Соларды кіргізіп жібереміз, содан кейін комедия басталады. Жарты әзіл, 1,5 сияқты өтіп жатады да, кәдімгідей ха-ха бәрі күліп. Одан кейін так, мен мына кинотеатрға барайын деп басқа бір жерге барып көресің, ол жақта жарты зал отырады да, кейбір шуткалерің өтпейді, кәдімгідей андай самооценкаң Ты еще такой, вот сейчас будет, вот сейчас разнос. Ты еще такой, вот сейчас будет разнос, и никто не смеется. И ты такой, а ты мне эту шутку капец ставил, да, подводил я. Негізі лайфхак, бірінші Тарковскийді қарайсың да бір фильмін. Қарап бітесің, Тарковскийдан кейін любой фильм тез көрінеді да ше. Жақсы. Проверка терпимости. Тарковский. Енді мынандай нәрсе айтқым келіп отыр, сериалға қайта оралсақ, сериалдың ішінде инспектор бар, бағана айтқан келеді. Содан кейін оның детективті линиясы басталады. Енді менде мынандай сұрақ. Ол бұрын сол мектепте оқыған, болмаса сендердің мұғалімдермен жүрген ба, білмеймін, екеуі сен бұрын басқа едің деген сияқты әңгіме болды да. Содан кейін, бұрын не болды
деп ойланып қалдым. Білмеймін енді әрі қарай не болғанын. Затравочка сработала, видишь? Иә, крючокқа іліндік біз миллениалдар, сол кім не істеп жатыр деген сияқты. Ну-ка, поподробнее. Иә. Сөйтеді, содан кейін ол жаңағы балалардың артынан түсіп алады. Иә. Сосын балалардың класс жетекшімен конфликт болады. Бұл бала емес па, неге жылатып жібергенсің оны деген сияқты бір адамгершілікке бір итеретін. Сосын менің ойымша сендер соңы неге тірейтін сияқтысыңдар, иә, таңдауға тірейтін сияқтысыңдар, иә, сол инспекторға. Адамгершілік, содан кейін оның өзінің жұмысы. Кей кезде сондай таңдау қойып қойғансыңдар, заң бойынша жүресің бе, әлде адамгершілікпен шешесің ба деген сияқты. Сондай. Эта дилемма, она вечная же. Сделать так, как правильно, или сделать по зову сердца и как по-человечески. Ну вот человек же такое существо несовершенное, и вот эта вот дилемма, она будет вечная. И вот мы хотели это показать тоже на примере инспектора. Бір американский фильмде стадионда матч болып жатады, соны полицейскийлер жаңағы бір мафияның бір мүшесін ұстауға келеді. Бірақ оның баламен отырғанын көреді да. Маньяк. Маньяк ұстауға келеді. Содан кейін барып 2-3 күннен кейін ұстайды. Сондай не болды. Соның өзінде адамгершілік көрсетіп Вот на самом деле, если бы они, ну, если так рассуждать по логике, да, он должен взять и закрыть. Кто знает за эти 2 дня, что он сделает, вроде бы. Но с другой стороны, если они его схватят, это для ребенка на всю жизнь травма. Тоже, да, вроде. И вот это вот как дилемма вагонетки. Но с другой какой стороны, этот сделать? ребенок у другого ребенка украл грант, возможно, да? Ну вот там вот как вот раз там это... этим он и апеллирует, что его задача, чтобы адамгершілік в грант... какую сторону работает деген. Вот, видишь, Да. она и туда направлена, и туда. У него есть правда и там, и там. И вот эта вот вечная дилемма, что никто не скажет, как правильно. И пока ты не сделаешь действий, только со временем, да, и вот он как раз преследует, он прям это и проговаривает, говорит, моя главная задача, чтобы грант получили те, которые заслуживают это, а не те, кто там взломал и каким-то там нечестным путем прошел. Как, ну, вот. Спойлер айтып жібер, как поступила? Видели. Нет, тут видите, другой момент еще, что то, что, наверное, еще вначале не так сильно видно, то, что с такой же дилеммой сталкиваются на самом деле и дети. Да. То есть, да, они обманули. Мы еще не знаем, как, что, но ведь они же обманули на такой, типа, уверенности, на своей мотивации, что вот, там, несправедливость была, давайте возьмем все в свои на руки. энергии реваншизма. Вот. А в течение сериала они тоже, ну, другими вопросами задаются. Возможно, теми же, которыми задается герой Хуантая, да, Абдимади. Возможно, ну, то есть, как правильно на самом деле поступить? Действительно ли весь мир был против них, или они в чем-то сами виноваты? И там финал, скажем так, все будут довольны финалом. Ну, то есть, но все логично, все правильно решается для всех персонажей, если вот без спойлеров говорить. Но будто лучший исход, который мог случиться. А возможно и нехорошо. Кто знает. А может и нехорошо, да, кто его знает. Да, для кого-то хорошо. Для кого-то нет, да, там увидим. Сериалда бір кейіпкер өледі арамыздан. Такое есть? Ага. Точно. Серьезно? Да. Не подыграли мы. Нет, реально такое есть. Ну там, ну, на самом деле, да. Да, На самом деле, об да. этом. Я об этом. Кстати, да. Да, вы Да, что-то я вообще такой, да. Я такой, так, она нет вроде, а это так, да. Кстати, да. Блин. Да. Больно. Такой полуспойлер непонятный. Кстати, да, блин, там у нас есть один момент. Все догнали, да, мы вообще забыли. Там такой момент, у нас еще композитор писал, Ильяс, продюсер по музыке, он писал, и он мне потом открылся и говорит, похожая ситуация у меня была, говорит, капец, тронула прям... Блин, больно. Мы не будем раскрывать, это важный такой момент, твист, да. В сериале есть один очень важный момент. У нас вот на проект недавно добавилась еще одна промо-продюсерка. Она, ну, то есть посмотрела уже финальный. То есть там, если вся наша команда от начала до конца, и вот когда есть там один тяжелый момент, и вот мы сидим в офисе, просто в моменте она сидит что-то в наушниках и плакать начинает. Мы такие, что случилось? Что это? Она такая, я на вот этой там серии такой. Поэтому там, помимо всего прочего, это еще и очень трогательный, такой жизненный, на самом деле, сериал. Мурашки сейчас я как вспомнил. Да, мы снимали тоже это, там в хорошем смысле всем было, ну,
Но это именно, мне кажется, тоже те же слезы, те же эмоции, это хорошие именно эмоции, то, что что-то важное, наверное, перепроживание какого-то опыта, хоть и тяжелого, но правильно. Да, точно. Примерно түсіндім оны. Завуч өлтірдіңдер ғой, да? Как вы думаете, ЕНТ сдали? Сол арқылы. Неде кадрда персонажды өлтіру қиын жұмыс қой. Негізі былай ол сценарий ретінде де, түсірілімде де сен осыған ешкімді өлтірмедің ғой деймін, по-моему. Қайды өлтірдің? Кстати, да. У меня в основном все такое позитивное. С первым убийством? Да, с первым трупом. Да. Ну, я на самом деле, я же с клипов пришел, и в клипах мы часто там показывали драму, прям дождь идет, он такой весь поет, там песня там о любви, он такой неразделенный, там страдает. Но вот так получилось, что кино у меня почему-то одни комедии, и я такой, ну, окей, давайте будем комедии снимать. Но вот мне очень понравилось, что здесь есть и очень теплые чувства, вот когда у них там прям, ты смотришь, там так красиво, вот как они переживают, как две подружки, как, ну, дружба. Там такие моменты прям очень теплые, и на эмоции раскачивает очень хорошо сериал. И есть вот этот момент, и я такой, блин, там, считай, и психология, и вот трансформация персонажей идет, да, вот что Зидан такой весь был, и я там такой весь плохиш, бэтбой, и он такой свою трансформацию проходит и показывается совсем с другой стороны. Там мужчина учится показывать свои чувства и раскрываться, да, вот опять же мы это тоже показываем. Мы показываем девушку, которая из хрупкой такой, очень зажатой девушки выходит наконец-то в мир через свои настоящие чувства, начинает им давать свет. И вот нравится, вот в этом сериале есть все. Ну вот, полный диапазон чувств. И сопереживание, и сочувствие, и где-то злость там, и где-то, ну давай, ну поцелуй ее. Я помню, показывал там, да, был момент, там небольшая фокус-группа, они такие, поцелуйся, она нет, следующая серия давай. Я говорю, ну пока не собрано, прости. И вот ждали, да, дальше. Что? Адил, мен сенің бағана сені көргенде сұрағым келді. Бұл негізі бай отбасынансың ба, өзің кейіпкерің сияқты? Қарапайым отбасынансың? Жоқ, қарапайым отбасы. Хорошо сыграл. Сол, мажорностьті ұстау қалай болды? Мысалға мен бір өмірден мысал айтайын. Кімнің? Ақан Сатаевтың «Научи меня жить» дейтін фильмін бастапқыда біз жазып бастағанбыз, біздің командамен. Жаза бастадық та, бірақ кездесеміз Ақан ағамен оқи бастаймыз. Блин, вы мажорность не чувствуете дейді да, біз өзіміз ана жерге автобуспен келіп тұрып өйткені біз ондай неде емеспіз, жағдайда емеспіз. А ол персонаж өз ойнады ғой, соңында көрген өте бай, ол айтады, ана ол машинаның жүргізушісімен сөйлеспейді да даже дейді да, а бізде екеуінің арасында диалог бар ше, не сөйлеседі ол, енді адам ғой сөйлеседі ғой. Жоқ, ол ондай бай емес, ол анандай бай дейді да. Сөйтіп короче сосын болмағасын айттық, ладно аға, біз кете берейік. Бір комедия шығып тұр еді басқа. Соған кете берейік деді. Сенде қалай болды онымен жұмыс істеу? Негізі басында мен пробада Зиданның рөліне келдім. Сосын Аленаға айтты, давай Асанды көрейік деді. Асанды жасадым. Сонда әлі есімде Аленаға тұрады болса сөйтіп мен пробаны бастаймын, Аленаға тұрады дейді. Сонда мен түсіндім, скорее всего болды, Асанның рөлін алып тұрмын дедім. Сонда дайындалу үшін мен бір 5 шақты фильм қарадым. 5 шақты фильм, 2 сериал қарадым. Сонда маған қатты көмектескен Monsters деген сериал. Менендес ағайындылар туралы. Сол жақта Лайл Менендестің кейіпкері маған қатты көмектесті. Сонымен қатар не ма? Зорлық туралы Netflixтегі сериал емес па? Ол жақта негізі 3 несі бар? 3 финал бар ма? 3 часть бар ол жақта. Біріншісі басқа адам туралы. Сонда сол жаңағы ағайындылар Менендес маған қатты көмектесті. Сосын кейін Riot Club деген фильм қарадым. Ол маған қатты көмектесті. Немен body language-мен, персонаждардың мимикасымен қатты көмектесті. Сосын Қарағандыдағы мастеріме звондадым, сонымен талқыладым біраз, қандай не істесем болады, не қоссам болады дегенде кейіпкерді құрдық. Сосын достарым бар, бай. Бірақ олар мынандай қарапайым да, негізі ше. Сол олардан сұрадым, қандай мысалы бытта қандай заттар істейсің, сенің бай екеніңді көрсететін дегенде ше, сол. Еще Fashion Week-қа бардық, иә? Fashion Week-қа барғаным ең бастысы болды, негізі, Зиданның. Күшті. Жаймен аяқтай берейік, аяқтамас бұрын
менде мындай өтініш болып тұр, барлықтарың кинода жүргеннен кейін әсіресе кинокритик, постоянно Канада жүресің, неде жүресің жаңағы Францияда, анау мынау жақын алыс шетел деген сияқты көп кино көресіңдер. Біздің көрермендерге бір фильмнен немесе сериалдан айтсаңдар көруге кеңес беретін өздеріңіз. Сен бір рэп трек айтсаң болады. Ораздан бастайық. Біреуін ғана айтсаң жетеді. Давайте я из недавнего что-то. Freshman Year 2020 года. Это новый режиссер для меня, Купер Раиф. Парень, ему сейчас 29 лет, он снял 2 фильма и сериал. Первый фильм дебютировал, там, вот, соответственно, 23 ему было. Freshman Year про один вечер студента. Он вот хочет пойти на вечеринку, провести этот вечер как-то там с алкоголем и так далее, но в итоге из такой как бы идеи все складывается в невероятно милое кино про вот, ну, первую любовь, наверное. И именно меня в этом фильме поразило то, что самому парню, когда он писал, соответственно, этот сценарий, он еще и главную роль там сыграл. И сценарий, и режиссер он является этого фильма. Ему 22 было. И он написал фильм про 18-летнего себя. И он невероятно, наверное, передал как-то эти все эмоции. В моем понимании, это вот Ричард Линклейтер нового поколения. Вот кто это. Типа Купер Раиф, Freshman Year, посмотрите. Бірінші Википедияға кіру керек сияқты ғой. Да, вначале Википедия. Великолепный фильм. Он, к сожалению, его никто не видел, потому что он вышел, должен был выйти в марте 2020-го, когда ковид случился. Поэтому его я вот сам недавно для себя открыл. Все, хорошо, көреміз. Ну, пусть будет «Зеленая книга», наверное. Люблю этот фильм. Жақсы көремін. Неше рет көрдің қайталап? Неше рет көрдің дегенде, сол бір көргеннен қатты жатталып қалды, прям эмоцияларым мен бірге жатталып қалды, сондықтан. Қатты әсер қалдырды маған. Это примерно вот как я когда вот я же қазақша сөйлемеймін, и я недостаточно черный, недостаточно белый, кто я для тебя, деп, и вот примерно когда говорят, я қазақша сөйлейді деп. Дневник баскетболиста бар, «Время» дейтін фильм бар, и самое классное, кстати, вот это не совсем фильм, это сериал. 140 баллов. Амин. Молодец. Келесі проектке де түсесің Фриденнің. Сезіп тұрмын соны. Дұрыс істеп жатсың негізі. Білесің да қалай жұмыс істеу керек екенін. Молодец. Именно кино надо или сериал? Сериал айтсаң болады. Мне очень зашел сериал, называется «У меня очень плохое предчувствие». Я вот он недавно вышел, блин, он визуально так классно снят, он так на саспенсе держит. Капец, ты просто там такие, ну, прям ты смотришь, и тебе жутко. И визуально именно колор там крутой, снят, немножечко есть стиль Шьямалана, немножко чисто такая вот подача, кадр, вот, кадрирование. И то, как они переворачивают, ты думаешь, о, сейчас вот в этом дело, а, нет, не в этом дело, а, значит, вот это, а, нет, не в это. И вот они просто вот ведут зрителя вот так вот за нос, и конец вообще переворачивают, переосмысливание происходит. И вот мы же поднимали тему, что сопереживать и взаимодействовать, типа обсуждать. Я смотрел, мы просто, стоп, подожди, вот как ты считаешь? И вот так, и мы давай, да, капец, не, ну подожди, есть обратно. И мы прям так обсуждали, и я потом посоветовал человеку, и она такая, я говорю, что, как тебе? Она говорит, надо обсудить. Вот это такой сериал, который прям вот очень много моментов, которые вот противоречивые какие-то внутри суждения открывает. Ну и плюс там очень ярко поднимается вопрос, как этот, не суженый, а вот твоя душевная половинка, или как это слово? Ну вот. Soulmate. Soulmate. Вот как на русском? Как это на русском будет? Да. Родная душа? Родная, да, родственная душа. Родственная вот. Именно душа. вопрос, как понять, что твой партнер твоя родственная душа. Очень круто вот этот момент поднят. Что когда у вас все хорошо, и вы друг друга всегда понимаете или не ругаетесь, или все-таки обратно. Вот очень круто отвечает на этот вопрос. Көру керек екен. Күшті реклама істедің. Әдемі, сен вообще сөйлемедің бүгін. Мен енді тыңдаса айта алмайтын шығармын. Неге? Бірақ менің комфорт муви это Леди Бёрд, наверное. Потому что мне нравится легкость. То, что я иногда вижу себя. Наверное, мои взаимоотношения с мамой. И все такое. Ну, и плюс я хочу сняться у режиссера как Грета. Мне очень хочется. И мне Сирша нравится, и я хотела быть как Сирша, и поэтому мне очень нравится этот фильм. Күшті. Оны көрдім мен де, білемін.
Сенде? Так, егер сіздерге общество мертвых поэтов ұнаса, онда оставлены holdovers 2023 жылғы өте күшті, ол туралы аз адам біледі, негізі соған таңғаламын, өте күшті, сирек кездесетін фильм мен үшін. Это где Энн Хэтэуэй или нет? Не. А, это «Отверженный», Пол по-моему, Джамати. да? Все, түсінікті. Мен де қош едім. Казаки против пришельцев. Ален Ниязбеков. А вы знаете, я на примере же был уже. Да? Ага, еще случайно. Вот. Как тебе фильм? Случайно. Я не попал сам. А, в ты не зал. посмотрел? Да. Я был там, фотался, короче, Мгм. ребят ходил. Похайповал и ушел. Да. Понятно. Еще Рахмет келгендеріңе. Сізге рахмет. Да, Иә, спасибо. тағы да жобаларың болса кездесіп тұрамыз. Бұйырса. Сәттілік тілеймін. 140 балл Freedom платформасында жарыққа шығады. Көріңдер, содан кейін әлеуметтік желіде бүгінгі команданың мүшелерін тауып алыңдар, жазылыңдар. TikTok түсіреді бұлар, әртүрлі рилстар түсіреді, мемдар жасайды. В общем, молодцы. Әсіресе Рахмет көп. Freedom Медиаға жазылыңыздар.